Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 5-ші дәрісіміз ақпараттық жүйелерді агрегаттық сипаттау. Сабақтың жоспары. Кірулер мен шығулар операторлары. Агрегаттардың ең аз ақпараттық байланыстарының қағидаттары. Агрегат кездейсоқ үдеріс ретінде. Мақсатымыз агрегаттық жүйелерді агрегаттық сипаттауды үйрену. Жүйенің атқарымдық үдерісінің математикалық моделін алғысы келе отырып, ол нақты объектілердің кең сыныбын қамту үшін жүйелердің жалпы теориясында жүйенің атқарымдық сипаты туралы жалпы жорамалдарға сүйенеді. Жүйе уақыт бойынша жұмыс істейді. Уақыттың әрбір мезетінде жүйе мүмкін күйлердің бірінде болуы мүмкін. Жүйеге кіру дабылдары түсуі мүмкін. Жүйе шығу дабылдарын беруге қабілетті. Уақыттың аталған мезетіндегі жүйенің күйі алдындағы күйлермен және уақыттың аталған мезетінде және бұрын келіп түскен кіру дабылдарымен анықталады. Уақыттың аталған мезетіндегі шығу дабылы жүйелердің күйлерімен және уақыттың аталған және алдындағы мезеттеріне жататын кіру дабылдарымен анықталады. Айтылған жорамалдардың бірінші кеңістіктегі және уақыттағы атқарымдық үдерісінің динамикалық сипатын көрсетеді. Бұл ретте атқарымдық үдеріс сыртқы және ішкі себептердің әсерімен жүйелер күйлерінің дәйекті ауысуы ретінде өтеді. Екінші және үшінші жорамал жүйелердің сыртқы ортамен өзара әрекетін көрсетеді. Төртінші және бесінші жорамалда ішкі факторларға жүйелердің әсері мен сыртқы ортаның әсері көрсетіледі. Соның салдарынан жүйенің болашақтағы тәртібін анықтайтын үдерістер уақыттың осы мезетіндегі жүйе қандай күйде болғандығына ғана емес, сонымен бірге уақыттың бұрынғы мезетіндегі қандай да бір болсын дәрежедегі оның тәртібіне қатысты болатын салдар көп деген құбылыстар мен үдерістерге тән. Физикалық жүйеге асырылушылық қағидаты мыналар. Жүйе уақыттың аталған мезетінде болашақтағы факторлар мен сыртқы ортаның әсеріне әрекет етпейді. Агрегат көптеген күйлерге, сигналдар мен хабарламаларға және ауысу операторларына, сондай-ақ шығу операторларына қосымша шектеулер қою арқылы алынатын бір іздендірілген схема. Т тиісті тиға уақыт моменттері деп аталады бұл, ал X тиісті X, яғни кіріс сигналдары. Бұл жерде И тиісті үлкен И басқару сигналдары. Y тиісті үлкен Y бұл шығу сигналдары. C тиісті C бұл күйлер, яғни X от T, Y от T, U от T, C от T бұл уақыт функциялары. Агрегат, яғни T, X, U, Y, S жиындарымен және C от T және Y от T функцияларын жүзеге асыратын H және G операторларын анықталатын объект. H, G операторларының құрылымы агрегат ұғымы үшін шешуші болып табылады. B тең болады B1, B2, BN тиісті B-ға, яғни агрегат параметрларының кеңістігі енгізіледі. Шығу операторы G' және G2' операторының жиынтығы ретінде іске асырылады. G' операторы шығу сигналдарын берудегі кезекті сәттерін таңдайды, ал G2' операторы сигналдардың мазмұнын таңдайды. Y-тен болады G2', жақшаның ішіндегі T, C от T, U от T, B жақша жабылған. Агрегаттық ауысу операторлары C от T және C T плюс 0 агрегат күйінің қарастырамыз. V операторы TN уақыт сәттеріндегі XN от T сигналдарының агрегатқа түсу кезіндегі іске асырылады. V1 операторы сигналдардың түсу моменттері мен арасындағы агрегат күйінің өзгеруін сипаттайды. Яғни алдарыңызда мына формула арқылы.
Кейбір нақты жүйелерді сипаттау ерекшелігі жұмыс процесі үзілген агрегаттар деп аталады. Бұл қондырғылар агрегаттың жұмысын тоқтатқанша дейін қалған уақытқа сәйкес келетін айнымалының болуымен сипатталады. Нақты күрделі жүйелердің жұмыс істеуінің барлық процестері кездейсоқ болып табылады. Сондықтан кіріс сигналдары түскен кезде кездейсоқ процестердің регенерациясы жүреді. Яғни кіріс сигналдары түскеннен кейін мұндай жүйелердегі процестердің дамуы тарихқа байланысты емес. Автономды қондырғы кіріс және басқару сигналдарын қабылдай алмайтын қондырғы. Автономды емес агрегат жалпы жағдай деп аталады. Агрегаттың ерекше жағдайлары. Яғни бұл үзікті Марков агрегаты деп аталады. Бұл дегеніміз үдерісті үзік Марков үдерістері болып саналатын агрегат. Кез келген агрегатты Марков үдерісіне келтіруге болады. Үзікті үзіліссіз агрегат дабылдар беру аралықтарында автономдық агрегат ретінде жұмыс істейді. Үзікті сызық агрегат. Яғни мына формуламен сипатталады. Агрегатты қамтамасыз ету. Бұл өндіріс элементтерінің нақты және мүмкін жай күйімен өндірістік үдерісінің атқарымдық сыртқы жағдайларымен өндіріс элементтерін өзгерту және түрлендіру логикасы туралы өндірістік үдерістің атқарымдық сыртқы жағдайы туралы деректер жиынтығы болып көрінеді. Басқару жүйесіндегі ақпаратты сипаттау кезінде оның екі бөлігі бөлінеді. Ақпараттардың бастапқы элементтері белгілі бір сыныптағы бүкіл объектілерге тән болуы мүмкін және сандық тұлғаланумен ғана өзекшеленеді. Жіктелу байланыстарының сұлбалары өндірістік үдерістегі өзгерістердің логикасын көрсетеді және ақпараттарды түрлендірудің бағытын негіздейді. Ақпараттық модельдер. Техникалық жүйелерге агрегативті көзқарас әдетте бір жағынан жүйені қара жәшік ретінде көрсетуге, екінші жағынан кездейсоқ әсер ету кезінде N өлшемді кеңістіктегі траекторияның бейнелеуге оралады. Анық немесе жасырын түрінде техникалық жүйені теңдеулер жүйесімен сипаттауға, оны шешуге мүмкіндік бар деп болжанады. Бұл әсіресе басқару мәселелерін шешуде қажет және ақнақты жағдайларда мүмкін болады. Жеңілдетулер мен болжамдар енгізіліп, жүйе күрделі және ықтималды болып саналады. Жүйелік динамика уақыт бойынша олардың тәртібін және жүйе элементтері құрылымында тәуелділік пен олардың арасындағы өзара әрекетті зерттейтін күрделі құрылымдарды зерделеуге бағытталған. Оның ішінде себептік салдарлық байланыстар, кері байланыстар тұзағы, реакциялардың кешігуі, оталардың әсері. Осындай жүйелерді компьютерлік модельдеуге ерекше назар аударылады. Жүйелік динамикалық модельдеудің артықшылығы. Сараптамалық жолмен алынған алғашқы деректерді өзгертіп отырып, болашақта әртүрлі нұсқауларды тез есептеу мүмкіндігі, яғни біз алдында қарастырғандай, бұл сценарийлер модельдеу. Неғұрлым сыни факторларды анықтау, осылайша модельденетін орта пайда болатын мүмкіндіктермен қауіп-қатерлерді маңыздылық дәрежелері бойынша саралауға болатындығы. Модельденетін орта объективті түрде қолданылатын еліктемелік модельдер элементтері арасындағы себептік салдар байланыстардың үлкен санын пайдалану. Енгізілетін деректер мен алынатын нәтижелердің көрнекілігі. Компьютерлік модельдеу жаңа алдыңғы айтқан бойынша, қазіргі уақытта қолда бар неғұрлым тиімді адам түйсіктерін қолдау мен нақтылау құралдарының бірі. Модель ақиқаттың өте дәл түсінігі болып саналмаса да, ол адам қабылдауы мүмкін шешімге қарағанда неғұрлым негізді шешімдер қабылдау үшін пайдалануы мүмкін. Бұл проблемаларды неғұрлым терең түсіну үшін оны пайдаланатын адам мүмкіндіктерін күшейтетін икемді құрал. Қорытындылай келе дәрісімізді, жүйенің болашақтағы тәртібін анықтайтын үдерістер,
уақыттың осы мезетінде жүйе қандай күйде болатындығына емес, сонымен бірге уақыттың бұрынғы мезетіндегі қандай да бір болмасын дәрежедегі оның тәртібіне қатысты болатын салдар көптеген құбылыстар мен үдерістерге тән. Агрегаттар объектілерді кім не орлым жоғары деңгейдегі санатқа агрегаттайды, жинайды, топтастырады, контент айрықша мағыналық құндылыққа ие ақпарат болып саналады. Контенттің агрегаторы әртүрлі көздерден ақпаратты өзіне жинайтын және белгілі бір түрде оны өңдейтін немесе ұйымдастыратын сервис. Бекіту сұрақтары. Жүйенің жұмысының агрегативті сипаттамасы нені береді? Кіріс-шығыс операторлары тұрғысының жүйенің жұмысын сипаттаңыз. Жүйені ақпаратты қамтамасыз етуді қалыптастыру процесінің кезеңдерін тұжырымдаңыз. Құрылғыны кездейсоқ процесс ретінде сипаттаңыз. Жүйелік динамикалық модельдеудің артықшылықтары мен кемшіліктерін тұжырымдаңыз. Осы сұрақтарға қысқаша жауап жазылуы керек. Және осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса, әрмен қарай форумда жауап беруге болады.